Елімізде туристік қызметті дамытуды заңнамалық тұрғыда қолдау тетіктері қарастырылуда. Мәселен, Сенатта қаралған туризмді ынталандыру бойынша заң жобасы экономикаға 135 миллиард теңге тартуға, 170 мыңнан астам жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді. Жоғары палата қабылдаған заң жобасы отандық туризмді дамытуда қандай бағыттарға басымдық бермек, ішкі туризм мәселелерімен депутаттардың оны шешу жолдарына қатысты ұсыныстары жайында бүгінгі бағдарламамызда айтатын боламыз. Сіздермен бірге басты тақырып және оның жүргізушісі мен Мейрамгүл Мәдәлі. Бүгін бізбен байланысқа шығып тұрған қонақтарымыз бар. Таныстырып өтейін. Айдос Сәкенов мырза, бұл кісі телефон арқылы қосылып тұр. Туризм индустриясы комитет төрағасының орынбасары және Қазақ туризм ұлттық компаниясының ресми өкілі Ернұр Кенжебеков мырза бүгін бізбен тікелей байланыста. Қайырлы кеш, Ернұр, қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Енді бізбен жаңа ғана айтып өттік, тікелей байланысқа шығып тұрған Айдос есімді қонағымыз бар. Комитет төрағасының орынбасары. Айдос, өзіңізден сұрай кеткім келіп тұр. Мынау Сенатта қабылданған жаңа заң, қай бағыттарға басымдық береді және осы тұрғыдан кәсіпкерлерге қандай жеңілдіктер жасалады, айта кетсеңіз. Ең біріншіден атап өтетін мәселе ол туристік қызмет туралы заң жобасы шеңберінде ынталандырудың жаңа шаралары әзірленді. Іс-шаралар кешені Қазақстан Республикасының парламенті сенатымен мақұлданды. Жалпы қазіргі таңда барлық ережелер әзірлеу сатысында. Атап айтқанда бұл ең бірінші шара туристік объектілерді салу, реконструкциялау және жарақтандыру кезінде жеке бизнестің шығындарын инвестиция сомасынан 10%-ға дейін өтеу. Бұл шараның негізгі мақсаты салынған инвестициялардың өзін-өзі ақтауын арттыру, жолымен туристік қызмет объектілерін салу және реконструкциялар шеңберінде тауарлардың жұмыстар мен көрсетілетін қызметтердің қолжетімділігін жоғарылату болып табылады. Айдос, нақтылай кетейік, осы тұста, қай өңірлерге салынған туристік объектілердің құны қанша қайтарылады, қанша көлемде қайтарылады, және кәсіпкерлер мұның туристік объект екенін дәлелдеу қажет па? Ең бастысы ол қонақ үйлер, мысалға ол барлық Қазақстан бойынша жұмыс істейді. Кез келген өңірден салуға болады, демек қонақ үйді. Кез келген өңірде салуға болады, бірақтан әрбір, мысалға бізде мемлекеттік бағдарлама аясында топ 10 дестинация анықталған, сол топ 10 дестинацияға ережелер, оны кейін сұраулары бір бөлек, ал жалпы басқа өңірлерде салынатын жаңағы қонақ үйлерге бұндай сұраулар басқаша болып табылады. Жалпы жаңағы мен айтқандай ол жаңа 10%-дан аспайды, инвестиция шығындарын 10%-дан аспайды. Бұл ретте бір кәсіпкерлік субъектісі бір туристік объектіне өтеуге өтінім бере алады. Өтем турист объектіні пайдалануға беру актісінен кейін төленеді. Аха, түсінікті. Яғни объектіні пайдалануға берілгеннен кейін ғана бұл өтінімді бере алады және өзінің жаңағы жұмсаған шығындарының 10%-ын қайтарып алады. Жаңа сіз айтып өткен 10 аймақ, ол қай аймақтар? Ең бастысы ол Алматы тау кластері, одан кейін Балқаш өзенінің бойы, Алакөл өзенінің бойы, Ақтау жаңағы Маңғыстау облысындағы Каспий теңізінің бойы, одан кейін жаңағы Байқоңыр, сонымен қоса бізде жаңағы Түркістан облысы, Түркістан қаласы, Баянауыл, Имантау Шалқар, курорттық аймақтары және Нұрсұлтан қаласы. Нұрсұлтан қаласы та кіріп тұр, яғни бұл тізімге? Нұрсұлтан қаласы бойынша жалпы сұраулар, одан ережелер жаңағы ол біздің жаңа ережелер қабылдаған кезде мәлім болады. Қазіргі таңда барлық ережелер әзірлеу сатысында мен оған деп айтып өткен.
яғни осы ережелер әзірленгеннен кейін кәсіпкерлердің қандай жағдайда жаңа өтінім бере алатындығы, бұл қаржы қай уақытта төленетіндігі барлығы осы ережеде көрсетіледі демек. Yeah, және мен түсінгенім, ол сіздердің сайттарыңызда пайда болады, бұл ережелерге қатысты жаңалықта. Түсінікті, Ернұр, енді аталған мәселеге байланысты, мынау қазақ туризмінің тарапынан қандай шаралар жасалынады? Сіздердің негізгі осы заңды орындаудағы негізгі функцияларыңыз қай тараптан болмақ? Қай бағытта болмақ? Бұл қабылданған заң жоба аясында біздің бір қазақ туризмінің бір шарасы бар. Ол Kids Go Free деген бағдарлама, немесе балалар тегін ұша алатын бағдарлама. 2 жастан 14 жасқа дейін балалар, мысалы, бір ересек адамға 2 бала тегін ұша алады. Оның да бір өздерінің талаптары бар. Мысалы, жанұя, аталып өткен Айдос Мерекеұлы атап өткен топ 10 дестинацияға демалуға баратын болса, сол жерге 4 түннен, 5 күннен сол мерзімде арта уақытта демалатын болса, сонда ғана әуе билеттері шығындары өтелетін болады. Бір ересек адамға 2 бала. Демек, мысалы, тамаша, бұл тек ішкі туризмге қатысты дүние ма? Яғни менің айтып отқаным, бұл тек Қазақстан Республикасының азаматтарына ғана қатысты дүние ма? Әлде шетелден келген қонақтарымызға да осындай жеңілдіктер жасала ма? Тек қана Қазақстан тұрғындарына. Яғни ішкі туризмге басымдық беріліп отыр, иә? Ішкі туризмге. Ішкі туризмді дамыту барысындағы бұл жүйе қабылданды. Түсінікті. Ернұр, бұл қалай өтелінетін болады? Яғни жаңа отбасы билетті сатып алады, содан кейін демалысқа барып келеді, содан кейін барып сіздерге өтінім беруге болады. Әлде бұл процесс механизмдері белгіленді ма қазір? Бұл жердегі механизм, ең басты талап, жанұя туроператор немесе туркомпанияға барып тур пакет сатып алады, соның ішіндегі сол әуе билеттері құрамында болады ғой. Туроператор өз ақшасына шығындарды өтейді, содан соң мемлекет тарапынан туроператорға кейіннен өтеледі. Мемлекеттің тарапынан бұл қаржы қайтарылатын болады. Қайталап айта кетсек, 2 жастан бастап 14 жасқа дейінгі балалардың жол ақысы, әуе билеттерінің. Бұл барлық әуе компанияларына қатысты болады ғой демек? Кез келген әуе компаниясына. Мысалы, кейбір отбасылар осы мүмкіндікті пайдаланып, балаларына бизнес кластан жақсы орындарды алып беру мүмкін, әлде қандай да бір шектеулер бар ма? Айдос Мереке айтқандай, ережелер әлі жасақталу процесінде, алдағы уақытта онда айта жатармыз. Түсінікті. Айдос Мырза, тағы бір сауал өзіңізге. Енді жаңа бір мәселені нақтылай кетсек, өзіңіз айтып өттіңіз ғой жаңағы еліміздің барлық өңірінде салынған қонақ үйлерге қатысты деп. Бірақ жаңағы шектеулер бар дедіңіз, иә? 10 аймақта болу керек. Енді осы жерде мысалы осы 10 аймаққа кірмей тұрған өңірлер бар ғой, мысалы Ақтөбе өңірі, Атырау өңірі деген сияқты. Бұл жерде соғылған қонақ үй иелері үмітті бола ала ма жаңағы мемлекеттің тарапынан берілетін 10% жеңілдікке? Олар барлығы осы шараға қатысады, жалпы өз ақшаларын қайтара алады. Жалпы бұл жерде айырмашылық тек жаңағы шығындардың сомасында болады. Мәселен, мысалға жаңағы топ 10 дестинацияда салынатын қонақ үйлердің мысалға сомасы жоғарырақ болуы мүмкін. Топ 10-нан мысалға басқа аймақтар болатын болса, ол өтеу сомасы азырақ болады. Түсінікті. Және мен түсінгенім бойынша, бұл жаңа құрылысқа жіберілген шығындар міндетті түрде құжат жүзінде дәлелдену қажет қой. Яғни оны арнайы бір құрылыс компаниялары салып жүзеге асыру керек. Кейбір мысалы шағын қонақ үйлер болуы мүмкін ғой, енді кәсіпкер өзінің күшімен салатын қонақ үйлер болуы мүмкін.
Арине, Арине, он барлага жанага мен айтқандай ережелер бар, ережелермен орнатылады. Одан басқа жанаға айта кететін мәселе жанаға ол жалпы барлық Қазақстан бойынша жүйелі түрде бұл шара жұмыс істейді. Айырмашылық тек ақша сомасында болады. Бұл басқа айырмашылық ешқандай болмайды. Және де барлық ресми құжаттар мен барлық ресми құжаттар, мен жаңа айтқандай, пайдалануға беру актісінен басталып, жаңа басқа құжаттарды беру керек болады. Түсінікті. Және осы заңның аясында жасалып отырған тағы бір жеңілдік ол туроператорларға қатысты екен. Яғни туроператорларды субсидиялау. Осы жөнде нақтырақ айта кетсеңіз, бұл қандай жағдайда беріледі, бұл субсидия қанша көлемде? Ең біріншіден бұл субсидия байланысты әрбір шетелдік турист үшін туроператорлардың шығындарын 15 мың теңге мөлшерінде субсидиялау қарастырылған. Бұл шара жаппай келу туризмнің ынталандыруға және туроператорларды шетелдік туристердің орналастыру орындарында болу мерзімі кемінде 4 күн болатын пакеттік сатуларда. Пакеттік сатуларды білесіз ғой, енді ол тұратын жері, экскурсиялар, трансферлер, тамақтану және басқалары қамтылған болу керек. Демек, туроператорлар бұл кез келген шетелдік туристерді алып келген жағдайда өтеледі, иә, оларға? Иә, 15 мың теңге бұл бір күндік ақсы ма, әлде жалпы бір туристке берілетін субсидия? Жоқ, жалпы бір туристке берілетін субсидия мөлшері 15 мың теңге болады. Енді сіздер қандай да бір болжам жасайсыздар ма? Ернұр, бұл сізге де қатысты сауал. Мәселен, қанша турист келуі мүмкін, қай мемлекеттерден келуі мүмкін, қандай бағытта келуі мүмкін деген сияқты. Мынау сараптама жасап қараған кезде соңғы жылдары шетелден келетін туристердің саны көбейді ма, азайды ма? Енді пандемияны есепке алмаған кезде, әрине, пандемия жылдарын. Әрине, 2019 жылға дейін сырттан келетін туристік поток дейді ғой, сол шамамен мөлшерімен 10%-ға дейін артып келген әр жыл сайын. Оның басым бөлігі Азия елдері құраса, және көршілес елдер, және батыс Европадан да келушілер саны ұлғаюда. Ендігі кезде бұл шара қолданылатын жағдайда көршілес елдерден тағы одан да көбею керек, бірақ біздің ең басты мақсат батыс елдерінен және Азия елдерінен, олар Корея, Жапон, Қытайдан келушілер саны көбею деп күтіледі. Түсінікті. Ернұр мырза, енді жаңа сіз айтып өттіңіз ғой, ұлғайып жатқан туристер, олар қай аймақтарға келіп жатыр негізінен? Негізінен сол топ 10 аймақ бекерден белгіленбеген. Еліміздегі ең лайықты, ең дайын деген туристік аймақтар осы сол топ 10 аймақ. Сол бағытта турист саны бізде көп. Әрі қарай сол бағыттарды біз дамытуды жоспарлап отырмыз. Солар бір жақсы деңгейге шыққаннан соң, жаппай туризм саны көбейген сайын, біз басқа да аймақтарды қолдайтын боламыз. Сонда Ернұр, осы жерде тағы бір сауал туындайды. Біздің өзіміз, иә, мысалы, журналист ретінде көптеген ақпараттық турларға қатысып тұрамыз. Сондай ақпараттық турдың біреуінде болды ма, мәселен, Қазан қаласында, иә? Олар Қазан қаласын осындай туристік бағытта дамыту үшін әр түрлі елдерден, әр түрлі бағыттағы туристік фирмалардың өкілдері болсын, журналистер, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, әсіресе Қытайдан, иә, көп алдырады екен. Енді сіздердің тараптарыңыз осы шет мемлекеттерге, шет мемлекеттің өкілдерін Қазақстанға алып келіп көрсетіп жатқан жағдайлар болды ма? Бұл қаншалықты жүргізіледі және бұл қаншалықты сәтті өтті деп айтуға болады? Нәтижесі бар ма? Әрине, бұл шара тұрақты деңгейде өткізіліп тұратын бізде. Енді өткен жылы тоқтатылды, бірақ осы сәуір айында біз осы жұмысты қайта безендірдік. Мысалы, Түркістан қаласына
Түркиянның осы басты бұқаралы ақпарат құралдары келді. Дәл осы қазіргі кезде олар Түркістан қаласында ақпараттық қорда жүр. Ендігі шамамен осындай ақпараттық турлардың шығыны маркетинг бюджетке салыстырғанда өте көп әсер алып келеді. Өйткені әр келген бұқаралық ақпарат құралдары не кем дегенде бір-екі мақала жазып, оның жалпы ауқымы, оқушылар саны көптеп саналады. Ол деген бір үлкен маркетингдік бір компания жасағанмен тең болады. Түсінікті. Айдос Мұрза, осы тұста өзіңізден сұрай кетсек, я? Мысалы, жаңағы біздің қазақстандықтардың сүйікті жерлеріне айналған, мәселен, Дубай болсын, я? Египет болсын, осы бағытта туризм министрлігінің тарапына үлкен жұмыстар жүргізіледі екен. Олар тіпті мынау сол мемлекеттегі қызмет етіп отырған туроператорлармен тікелей байланыс жасап, жаңа сол операторлардың не айтып, не қоятынына дейін туристке қандай ақпарат беру тиіс екендігіне дейін барлығын түсіндіріп, оқыту шараларын жүргізеді екен. Осы бағытта бізде министрліктің тарапынан қандай да бір шаралар жүзеге аса ма? Жалпы сіздер қадағалайсыздар ма? Қазіргі ішкі туризмге бағытталған болсын. Қазір көбісі сондай ғой біздегі нарықта қызмет етіп отырған субъектілер. Осы субъектілердің қызметін бақылайсыздар ма? Мысалы, туроператорлардың. Әрине, онда бақыланады, барлық туристік, олардың барлық талаптары, жалпы туристік операторлардың жұмыс істейтін талаптарының барлығы бізде жаңағы туристік заң жобасында қарастырылған, заңда қарастырылған, олар барлық жұмыстарды сол туристік заң жобасын, заң аясында жұмыс атқарады. Сонымен қатар, әрине, біз күніге олармен жұмыс атқарып отырамыз. Қазіргі күнде білесіз, пандемия саласында әрбір мемлекетте сұраулар бөлек болады. ПЦР-тест болсын, басқа да мәселелер бойынша, солар бойынша барлық туристік операторларды біз ақпарат ретінде айтып отырамыз. Олар өз барысында олар туристерге бұл ақпаратты жеткізу жұмыстары жүргізіледі. Бұл жұмыстың бәрі жалпы кешенді жүйелі түрде атқарылып жатады. Сұрақты, сіз атап өткен заң жобасына сәйкес тағы да бір өзгеріс бар, я? Бұл туристік құрал жабдықтарды немесе жаңағы тау спортына қатысты, тау спортын, тау туризмін дамытуға қатысты инвентарды алған болса өзінің қаражатына, бұл қаражаттың да мөлшері мемлекеттің тарапынан қайтарылатын көрінеді, я? Бұл кімдерге беріледі және көлемі қанша, осы жөнінде ақпарат бере кетсеңіз? Жалпы тапшаңдысы жабдықтарын сатып алу бойынша шығындардың 25% өтеу қарастырылған. Шараның негізгі мақсаты ол салынған инвестициялардың өтелімділігін арттыру жолымен жабдықтар мен техниканың қолжетімділігін жоғарылату болып табылады. Және ол тау шаңғысы жабдығы қымбат және ұзақ өтелімді болып табылатындықтан бұл шара жүзеге асырылатын болады. Олар ең бірінші канаттық жолдар, ратрактар және қар снегі генератор дейді, орысша қарды күрейтін техника. Жоқ, ратракт дейтін қарды күрейтін техника. Снегі генератор дегеніміз қарды жасайтын техника болып табылады. Осы техниканы сатып алатын кезінде мемлекет тарапынан 25% өтеу қарастырылған. Түсінікті. Көп алғыс айтамын өздеріңізге, алтын уақыттарыңызды бөліп, бізбен тікелей эфирге шыққандарыңыз үшін. Көп рахмет. Ардақтағайын, өздеріңізбен келесі жүздескенше қоштасамыз. Аман, сау болыңыздар.